Айым. Қыздар, мен жұмысқа кетіп бара жатырмын. Қазір сендерге жаңа няня заказ беріп қойдым. Сол келіп, сендерге мен жұмыстан келгенше қарайды, түсіндіңдер ма? Алдындағыдай жаман неме заказ берген жоқсыз ба? Жоқ, ол няняны қуып жібердім мен, оның ақшасын төлеген жоқпыз ғой. Қуып, ұрсып ұрсып қуып жібердік. Ондай няня заказ бермейміз енді. Басқасын көрдік, қазір келеді, көреміз, жарай ма? Иә. Сәлеметсіздер ме? Әкесі, мына вампир няня ғой. Вампир емес. Ұқсап тұр ма, не? Иә да. Сіз вампирсіз ба, не? Жоқ, ей, мен түрім өзі сондай, сендер неге мені мазақтап жатсыңдар вампир деп? Мен әдемі. Шынымен ғой, вампирсіз ғой. Бұл вампир емес, қызым. Уайымдамаңыз, әкесі. Қошып кеткен ғой. Уайымдамаңыз, әкесі, өзім қарауымнан қыздарыңызға. Бізге деді. Кім? Жоға. Уайымдамаңыз, әкесі, өзім қараймын қыздарыңызға. Сау болыңыз, жұмысыңызға бара беріңіз, уайымдамаңыз. Жақсы, қыздар, қорықпаңдар, жарай ма? Сіздерге тиісіп жатса, маған звондаймыз, жарай ма? Пока. Қыздар, сендер менің вампир екенімді қайдан білдіңдер? Түріңізден. Мен бірақ өзіммен бірге қан ала келдім. Мына қан таусылса, сендерге қан таусылады. Түсінікті ма? Шуламай, мені мазамдамай отырыңдар. Қашақ берер. Сендер тірілерің ба? Иә. Шуламай отырыңдар, түсінікті ма? Иә. Мына қан таусылмасын деп тілеңдер. Таусылатын болса, сендер мазам үшін. Түсінікті ма? Иә. Ей, ей, өшіріңдер светті. Өшір светті. Өшір светті. Я. Светті өшіріңдер. Мына қыздар неткен жаман қыздар еді. Мен қазір олардың шаштарынан ұстап көшеге шығарып жібермесем бар ма? Мына жерде ма олар, қақта? Ой, бұл жақтың да светі жанып тұр, мен көзім ауырады. Ай, жақсы болып қалдым ғой, барлық жердің светін өшіріп. Барлық жердің светін өшіріп қойдым. Олар енді қайда? Мына жақта кім бар? Кім бар мына жақта? Мына бала мені мама, мама деп жүр. Өзінің мамасын жеп қалды ау деймін, кішкентай балапан. Жаным ашиын, қорықпа, мен саған тимеймін. Мына жерде кім бар? Достар, мен ана қыздарды тауып алуым керек. Қайда олар? Мен оларды тауып алуым керек. Қаш, балам, қаш. Вау, мына жақтың да светі өшіп тұр. Жу, жарайсыңдар, достар. Бұл жерде қайда олар? О, төсек сап қойыпты. Ұйықтаймыз деп ойлаған ғой, ә? Мен оларды ұйықтатамын қазір. Қайда? Астында бар ма? Жоқ. Жүр, қайда тығылды олар? Жүр. Көрсет маған. Қазір мына бала, мына жақтың светін жағып қойыпты олар. Себебі бұлар осы жерде сияқты, достар. Жүр. Қыздар, қайдасыңдар? Қыздар, шығыңдар. Неге светтің бәрін жағып кете бересіңдер? Қойды. Е, әпшең қайда? Әпшең қайда деймін? Қақта тұр. Әпшесін сатып берді бұл, достар. Е, қыз. Ой, бер кел, бері шық. Айым, мен сатып бердім. Мен сенің әпшең ғой, саған күніге қараймын ғой. Неге саттың әпшеңді? А? Менен қорықтың ба? Мына балада. Шығыңдар бері. Енді олай істемейміз, кешіріңіз. Жарайды, жүріңдер. Жүріңдер, мына жерде отырыңдар. Жүр. Достар, менің қаным қайда? Менің қаным қайда? О, достар, осы қанды қазір ішіп тынышталмасам, менің ашуыма тиді мына қыздар. Светті жағады, өшіреді. Не түсті ма? Иә. Інілеріңді де қан ішкізіп, өзің секілді вампир. Ақперде, неғып бұл қанды іштің? Ол вампирдің қаны ғой адамның. Сен де қазір вампир болып кетесің ғой. Соның сен оның бөпесі болып кетуі мүмкінсің, Ақперден. Бересіңдер ма інілеріңді маған? Жоқ. Бермейсіңдер ма? Жоқ. Жоқ, бермейміз. Анnem. Сіз вампирсіз. Үйіңізге апарсаңыз, оны тістеп аласыз. Онда сіздің алдан. Қыздар, келіңдер, жақындаңдар. Мен мына қан ішіп, кішкене басым жазылды. Отырыңдар. Мен, қыздар, жақсы вампирмін негізі. Сағат 12 болмаса болды. Егер 12 болса, мен жаман вампир болып кетуім мүмкін. Қандай? Мойындарынан тістеп деуім мүмкін. Сіз сонда қалай вампир болып кеттіңіз, соны айтыңызшы. Қалай вампир? Сәл ары отыр. Қалай вампир болып кеттің дейсің ба? Иә. Бір күні мен қарным ашып, су деп ойлап, қонаққа барған кезде бір қан ішіп қойдым. Одан кейін мен осындай вампир болып кеттім. Сіз содан кейін сіз қан ішкенде сол балаларды мамасынды тістеп алдыңыз ба, тістеп алған жоқсыз ба? Түстеп алдым. Сол үшін 12-ге дейін папаларың келсін деп тілеңдер. Папаларың қаншада келемін деді? Білмеймін, 12:30-да келем деді. Ей, өтірік айтпа. Сағат қазір 10 болды. 11-де келеді. Папа! Папаңды шақырып кел. Папаңды шақырып кел, бар тез. Звонда көрейін ба? Қаншада келеді? Звонда папаңға. Тез 11-ге дейін келіңіз, Сіздің әкешіңді. бөпеңізді, сіздің бөпеңіз, бала шағаңыз, папасы бар ма сіздің? Бар, үйде күтіп отыр мен бала шағам. Содан кейін Ей, қыздар, әпшеңді шақыршы. Бір нәрсе айтайын, айтпақшы, ұмытпай тұр. Қыздар, мен жақсы няня болдым сендерге бүгін, иә? Ұрыспадым, тиіспедім, ұнадым ба мен? Мен сізге папам қайда келгенін айтайын ба? Мхм. 11:30-да келемін деді. Жақсы, 11:30-да келсін. Қыздар, мен сендер күшті няня болдым. Сол үшін маған папаларыңа көп ақша төле деп айтыңдар, жарай ма? Жарайды. Қанша ақша берсін деп айтасыңдар? 2000. 2000 доллар ма? Иә. Ой, молодец. Жоқ, сіздің ақшаңыз көп болсын. 100 000. Миллион. Ой, жарайсың, күшті қыз екен, достар. Көп ақша берсін мақма. Мен ақшаны жақсы көремін қатты. Мен 100, содан кейін миллион, содан кейін 40. Ана бала мені ұнатып қалды ау деймін, жүгіріп келді қайта қайта. Ақбаян, Айым, қалайсыңдар? Жақсы. Няня қалай, ұнады ма сендерге? Иә, өте, бұл вампир болса да күшті екен. Вампир? Иә, Вампир емес. болса да күшті екен. Сіз вампирсіз ба, не? Иә, білмедіңіз ба? Жоқ, білген жоқпын мен. Бергеңдер, бері тұр. Жақындамаңдар вампирге. Сендерді қорқытқан жоқ па? Жоқ. Күшті Айым? екен. Күшті ме екен? Иә. Тістеген жоқ па сендерді? Ғой, иә. Жандар, маған ұнап қалды, күшті қыз екен, күшті қыздар екен бұлар. Мен қайтайын, мақұл, ертерек қайтуым керек, қазір 12 болса арқам ұстайды. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. Қыздар, келесі жолы шақырамыз ба, шақырмай ақ қоямыз ба ана? Қорқынышты ғой что-то. Шақырамыз ба? Ұнады ма? Жақсы онда.